Ертіс өзені Сібір бекіресінің бұрыннан мекендейтін жері. Алайда кейінгі жылдары балықтар түрлі себеппен жоғалып кеткен. Жақында Ертіске 3000-нан астам бекіре шабақтары жіберілді. Бұл балық қорын қалпына келтірудегі маңызды қадам дейді мамандар. Біздің мақсатымыз жәнегі осы бұл іс-шараларға қатысу себебіміз жәнегі біздің су қоймаларымызға осы жергілікті жерде жүрген балықтардың жіберілуін қараймыз. Бұл осы бекіренің өсуін біз мемлекет тарапынан қадағалау жүргізіп отырамыз. Өзіміздің инспекторлар, ғылыми институттың мамандары арқылы бұлардың мекендеуін, өсуін, миграциялық жолдарын көктемгі, қысқы, күзгі біз қарап отырамыз. Салмағы 50-100 грамм болатын Сібір бекіресі Шаған ауылының маңында көп шоғырланған. Себебі өзеннің осы тұсы балықтарға өте қолайлы. Сондай-ақ шабақтардың қыс мезгілінде мекендейтін жері. Бұл Абай облысының құрылуына бір жылдығына байланысты бұл біздің атымыздан сый апат болғандықтан бұл бюджеттен ешбір шығынсыз қаржыландыру тегін түрде жүзеге асырылып жатыр. Абай облысының балық шаруашылығын өркендетуге әлеуеті зор. Аймақта аква мәдениетті дамыту саласында тың жобалар жүзеге асып жатыр. Биыл бюджеттен 4,5 миллион теңге субсидия қарастырылған. Облыста балық шаруашылығын дамытудың 2030 жылға дейінгі бағдарламасы қолға алынған. Соның нәтижесінде 6 ай ішінде 20 тонна балық өсірілді.